Бәріне сәлем, достар, сіздермен бірге Шүкір Геймер. Бүгін біз Dream League ойнайтын боламыз. Бұл Dream League'да біз өткен жолғы составты өзгерттік. Міне осындай керемет крутой состав. Менде мықты-мықты ойыншылардың бәрін жинап алдым. Так, мына жерде Месси, Роналду, Каунтино, Дембеле, Рамос, Карвахаль, Пике. Мына жақта заменада Неймар, Начо, Асенсио, Де Хея, Иньеста, Модрич, Гризман, Ракитич, Суарес деген керемет ойыншылар бар, достар, менде. Так, сына бүйтіп аударып алайықшы, а? Дұрыс болды. Мына жерде тағы сондай ойыншылар бар. Біз трансферден не қарасақ, Эдисон, Кавани, неше түрлі адамдар бар. Мен олардың бәрін алып алдым. Және де Кевин Де Брюйне бәрін саттым. Менде мықты-мықты ойыншылардың бәрі толып тұрған еді, бірақ мен олардың бәрін сатып жібердім. Так, достар, бүгін біз ойнайтын боламыз осы матчты. Так, мыналардың нелерін толтырып тастайық. Так, мынау ойыншымды көтеріп тастайын өзімнен. Міне, осыны көтеріп тастайық. Резко өзімнің ойыншым болып ашып алған. Серікболсын Бақыт деген. Осыны аш, тез-тез толтырып тастайық. Міне осы жақсы. Достар, мен осы неге екені түсініксіз. Осыған дейін міне осы екі видео түсірдім. Екі видео түсірдім. Екеуі де түсірмей қалады. Неге? Записьті басам, қосылады бір, белгілі уақытқа шейін түсіреді де, содан кейін түсірмей қояды, жоқ болып кетеді. Мен осыдан манадан бері осы міне үшінші видеом осы, достар. Не екені түсініксіз, өйтіп кетіп қала береді. Манадан бері ойнап жатырмын. Кейін осыған шейін бәлен ойын ойнап тастадым, достар. Сондықтан сіздер не екенін айтып кетсеңіздерші, ду детектормен түсіремін. Сол не екені түсініксіз. Мендегі уақыттар кетіп қала береді. Осыған дейін бір үш-төрт ойын ойнап тастадым ау деймін. Енді біз супер кубок па, соның полуфиналына жеттік, достар. Енді сол неге екені түсініксіз, солай болып жүр. Достар, сол айтқым келгені. Жақсы ойнап жатырмыз. Не шығып кетті. Достар, сол, айтып кетіңіздерші, комментке жазып кетіңіздерші, не себепті мен соткама обновление жасағам, сол обновление деген соткам біртүрлі болып жүр. Сол, достар, айтпақшы, сіздерді білім күнімен құттықтаймын, достар. Білім күнімен құттықтаймын. Бұл барлығының, біреулерге ұнамайтын күн, біреулер, сабаққа асығып солай келеді, ал біреулерге ұнамайды дегендей, достар. Сол әзірше счет бір де нөл. Достар, енді сабақ басталған соң мен көп видеолар түсіре алмаймын. Өйткені сабақ басталған соң өздеріңіз де білесіздер ғой, уақыт жоқ, қол тимейді, қосымша сабақ, анау мынау, солай қол тимейді. Бірақ сіздерге мен барынша көп видеолар шығарып отыруға уәде беремін, достар. Не и угловой. Сол айтқым келіп тұрғаны, достар. Енді біз бүйтіп угловой көтерейік. Гол! Месси баспен соқты, прикол. Қалай соқты екен, көрейікші. Гол, жынды гол. Сол, достар, осы не айтарымды білмей қалдық қой. Маған да бір көп видео түсірген соң айтарымның бәрін айтып, есіме түсіріп жатқан едім. Так, бүйтіп гол соғамыз. Гол, үш те нөл. О, жақсы, Месси хет-трик жасап тастады ма не уже? Мәссаған. Так, енді мынаны бүйтіп алып қояйық, Мессиге шығарайық. Так, достар, сол айтқым келіп тұрғаны. Негізі сол тупиттап жүр, соны айтып кетіңіздерші. Осыған шейін екі видео түсіріп тастадым мен уже. Мына Мессимен тебеміз. Ұстап алады. И түсінікті. Достар, мен ойнап жатырмын. Үш те нөл. Мен ұзақ видео түсіргім келіп отыр. Ұзақ қылып барынша. Достар, ренжімеңіздер, мына жөтелгеніме, неткеніме. Кеше салқында көп жүріп қалған тұғынмын. Біз шамалы солтүстік жақ болған соң салқын ертерек түседі. Ал сіздер де ауа райы қалай, комментке жазып кетіңіздерші. Соны айтқым келіп тұр. И гол. Мен Ержан дейді, менің досым. Досымның атына ашып қойған болатын тұғынмын. Ал енді ойнаймыз, ойнауды жалғастырамыз, достар. Алдағы уақытта мен достарыммен бірге алдағы уақытта достарыммен бірге видео түсіретін боламын. Осыны ренжімей ақ қойыңыздар. Білгеніме осы рекламаға бар ғой. Негізі мен жыным келеді. Не көрсетеді деймін да. Видеоның бәрін бұзады. Ой, ой, достар, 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 гол кіріп кетуі мүмкін. Уф. Гол кіріп кете жаздады, достар, бізге сухой ұту керек бізге. Бағанадан бері ойнаған матчтарымды екеуін де 7-0-мен сухой ұтқан болатын тұғынмын. Мен бірақ оны сіздерге түсіре алмадым. Сондықтан режиммен What the fuck, достар, көрдіңіздер ма? Жай көтере салғам, неге тиді, прикинь. Бұндай күткен жоқпын, достар, мен. Сол, достар, сол үшін смело лайктарыңызды басып қойыңыздар. Мен келесі видеода, достар, айтар кететінмін, тапсырма орындайтын боламын. Сіздердің комментке жазған тапсырмаларыңызды. Ту, мен пашарым келген еді негізі. Сол, соны орындайтын боламын. Комментке жазып кетіңіздер, достар. Так что тапсырмаларыңызды орындайтын боламын. Жазып кетіңіздер. Сол, достар, айтамын. Бүйтіп. Мә, достар. Көрдіңіздер ме? Так, бүйтіп көтерейік басқа. Ой, бұл қайда теуіп қойдық? Жарайды, бізге бәрібір 4-0 ғой. Хотя бы 5 гол соқтық. 5-ші голды бүйтесің, мына бас жарасың. И гол. Месси пентатрик жасады, достар. Пентатрик па? Әлде покер ма? Покер ау деймін. Покер жасады, достар, Месси. Сондықтан лайктарыңызды басып қойыңыздар, достар. Арнаға подписаться етіп қойыңыздар. Және де төмендегі ссылкаларға тіркеліп, подписаться еттіңіздер. ВК-ға соған. Айтқым келгені сол. Так, достар. Бүйтіп көтеріп жіберейік. Мына жаққа қарай. Мына жаққа қарай. Так, достар, алып қояйық. Ой, офсайд, офсайд, достар. Так, саны бүйтіп алып қою керек бізге. Ай, достар, шанстан айырылып қалдық. Жайт, бәрібір бізге бәрібір гол. 6-0. Не, достар, Месси пентатрик жасады. Так, ойнайтын боламыз. Месси, о, Месси. Мессидің күнәу деймін, ә? Чё-то Месси бәрін шайпап отыр ғой. Мә, достар, ай, Месси, Месси жындан ба? Дұрыс соғылмадық. Достар, сіздерге видеоны барынша қызықты қылып түсіргім келіп тұр. Бұл офсайд болуы мүмкін. А, жоқ, офсайд емес. И гол. Хет-трик 2x дейді. Жында, жында Месси 6 гол соқты бір өзі. Так, сыртынан бит, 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 бит барынша алып қояйық. Конец екінші тайм. О, достар, қараңыздар. Жынды, жынды, достар. Месси жынды. Не, бірінші орында тұрмыз. Біз серік болсын деген команда. Өзіміздің. Так, біздің видео қанша уақытқа созылып кетті? 9 минут. Так, достар, сіздерге айтар кетерім, каналға тіркеліп қойыңыздар. Айтарым сол, достар, каналға тіркеліп, лайктарыңызды басып қойыңыздар. Ал мен келесі видео тапсырма орындау болады. Так, сынағын көрсетіп жіберейік. О. Так, енді біз Трансферде 42 тайный игрок дейді. Тайный игрок кім екен? О, Тиаго Силва, жақсы, жақсы, нормально. Так, бұны да ойнататын боламыз алдағы уақытта. А, достар, мынаны күшейтіп тастайық. Так, бүйтіп күшейтіп тастайық. Бәрін фул қылып тастау керек. Фул. Сол айтарым, достар. Кешіріңіздер. Так, достар. Ал давайте, достар, видео ұнаса лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп қойыңыздар. Ал сіздермен бірге болған Сико Геймер. Ал жақсы, давайте.